Ресейдің Астрахан облысынан Ақтау қаласына туристік лайнер қатынайтын болады. Қазір кеме құрастырылып жатыр. Астраханға арнайы барған қазақстандық делегация осы жолы мәдени гуманитарлық экономикалық байланыстарды нығайту жолдарын талқылады. Ақтау қаласының туристік әлеуеті шекаралас елдердің қызығушылығын арттырып отыр. Астрахан облысы Каспий теңіз арқылы Ақтау портына жол ашып, екі ел арасында қарым-қатынасты арттырмақ. Болашақта екі ел арасында туристік лайнер қатынайды. Мы знаем, что в ближайшее время будет. Жақында үлкен туристік лайнердің құрылысы аяқталады. Біз үшін Ақтау портына кіре отырып, Каспий теңізі бойынша круиздік рейстерді ұйымдастыру маңызды бағыт. Ақтау бойында туризмді дамыта аламыз. Сонымен қатар қазақстандықтар Каспий бойында орналасқан елдерге баруға мүмкіндік алады. Өңірдегі ең ірі қазақ диаспорасы осы Астраханда. Сондықтан облыста бас консулдықтың ашылуын мұндағылар көптен күткен. Жалпы Ресейдің 4 өңірінде ғана Қазақстанның бас консулдығы бар. Қазақстан Астрахань облысының 10 ірі сауда серіктесінің бірі. Мұнда 150 мыңнан астам қазақ тұрады. Консулдыққа бас консулдық дәрежесінің берілуі алыс-берістің артуына сеп болмақ. Пандемияға қарамастан Астрахань облысы арасындағы тауар айналымы бірінші жарты жылдықта 8,2 миллион ақш долларына жетті. Облыста қазақстандық капиталдың қатысуымен 34 кәсіпорын тіркелген. Экономикалық көрсеткіштер ғана емес, Астраханьмен әлеуметтік ынтымақтастықтың да іргесі бекем. 2005 жылдан бастап Валадар ауданының Алтынжар ауылында Құрманғазы атындағы өңірлік мәдени орталық жұмыс істейді. Астрахан облысының жоғары және орта оқу орындарында 1,5 мыңға жуық қазақстандық білім алуда. Енді бірқатар жоғары оқу орындарында қазақ тілі оқытылмақ. Қазір қазақ тілін жақсы білетін оқытушыны іздестіріп жатырмыз. Ол мұғалім тілді өте жоғары деңгейде жетік білуі тиіс. Бұл біз үшін өте маңызды. Сонымен қатар қазақ халқының мәдениетін, дәстүрін ұмытпас үшін дәрістер ұйымдастырмақпыз. Алдағы күзде Көкшетау қаласында өңіраралық ынтымақтастық форум өтеді деп жоспарланған. Қазақстандық делегация сол алқалы жиында талқыланатын мәселелерді де назардан тыс қалдырмады. Ресейден Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.